Өнерлі өлке облыстық өнер фестивалі биылда жалғасын таппақ. Айтулы шара Түркістан түркі әлемінің туристік астанасы атануына орай өтетін болады. Әр аптаның демалыс күндері аудан қаланың жетістіктер жайлы көрмей өтіп, өнерпаздар қала халқы мен туристерге өз өнерлерін паш етпек. Алғаш бол фестиваль шымылдығын Сайрам ауданының көркем өнерпаздар ашты. Мәдениет майталмандары қандай қойылымдар алып келді, екі күнге жалғасқан шара қалай өтті. Келесі бейнематериалдан тамашалайық. Сайрам ауданы көшті бастап, екі күн қатарынан Түркістан қаласының тұрғындары мен қонақтарына көтеріңгі көңіл күй сыйлады. Іс-шара Сайрам аудандық мәдениет үйі қызметкерлерінің орындауындағы театрландырылған қойылыммен басталды. Сондай-ақ этноауылда аудан суретшілері мен қолөнер шеберлерінің көрмелері ұйымдастырылып, түрлі салт-дәстүр насихатталды. Өнерлі өлке байқауын Сайрам аудан ең алғаш рет бастаған аудан болатынбыз. Биыл да дәл солай. Былтыр қатысқанда біз 17 ауданның ішінде 3-ші орынды иемденген болатынбыз. Бүгін қол өнер шеберлерінің жаңағы ұмытылып кеткен салт-дәстүрлерді театрлық көрініспен көрсетіп жатырмыз. Оның ішінде бұршақ шашу, көтендестіру деген ұмыт болып кеткен салт-дәстүрлерді көрсетіп жатырмыз. Сайрам ауданының мәдениет күндері сенбі күні Керуен сарай кешенінде өткен гала концертпен қорытындыланды. Мұнда мың бұралған бишілер би билеп, күміс көмей әншілер әсем ән орындады. Сонымен қатар ұлттық салт-дәстүр, ән, жыр, әдет ғұрыпқа байланысты көріністер сахналанып қана қоймай, заманауи әндерге попурри жасалып, кішкентай өнерпаздар да өз өнерлерін ортаға салды. Қазір дүниежүзілік рейтингте бизнес өнер шоуда жоғары тұрған Азада Нұрсайдованың Көк жүгілі әнін бишілеріміз биін дайындап келдік. Құдай қаласа көріп тамаша қыласыздар. Осы өнерлі өлке байқауына біз эстрадалық жанрда ән алып келдік. Басқа да жанрлардың барлығы қамтылады бізде. Айта кетейік, өнерлі өлке облыстық фестивалінде облысқа қарасты 17 аудан қалалар әр апта Түркістан қаласында мәдениет күндерін өткізеді. Шара 4 айға созылады деп жоспарлануда. Қарлығаш Ізетберген, Дархан Балғынбек, Түркістан 24.